Хабар 24 телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайғызы, армысыздар. Қызылорда облысы бойынша мемлекетті қызмет істері департаменті 100-ге жуық заң бұзушылықты анықтады. Мамандар жыл басынан бері қаладағы колледждер мен түрлі ұйымдардың және мемлекеттік мекемелердің жұмысына талдау жүргізіп, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің себеп салдарын зерделепті. Қала колледждеріне жүргізілген тексерулер барысында кездескен кемшіліктер аз емес. Оның дені оқуға түсу кезіндегі емтихандардың ашықтығына, білім гранттарын бөлуге, студенттердің білімін бағалауға қатысты. Осындай зерделеуден өткен 15 оқу орнының 9-ында жемқорлық тәуекелдерінің жоғары екендігі анықталды. Жалпы өткен жылы мониторинг барысында 97 кемшілік тіркелген. Оның 41 бойынша тиісті ұсыныстар енгізілген. Нақтырақ айтатын болсақ, міне өздеріңіз көріп отырғандай, міне сонда қызмет көрсететін көлікке нөмір беру, есептен шығару деген осы мемлекет қызметтерге талдау жұмыстары жүргізілді. Кезексіз нөмір беру болмаса, жақсы әдемі инициалдар бір нөмірлерді алдыру мақсатында осы жұмыстар кеңінен жүргізіліп жатыр. Қалалық тұрғын үй инспекциясы, ветеринарлық қызмет, коммуналдық мекемелерде жемқорлық тәуекелдерінен таза болмай шықты. Осыған орай департамент бармақ басты көз қысты әрекеттерге қарсы бақылауды күшейте түскен. Арнайы мониторинг топтың өткен жылы 17 біз талдау жүргіздік. Сол 17 талдаудың нәтижесінде 2017 жылдың қорытындысымен Қызылорда облысы бойынша сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің алдын алу шаралары бойынша рейтинг бойынша қазір 3-ші орынға көтеріліп отыр республика бойынша. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Бұл мақсаттағы жұмыстар жалғасуда. Бүгінде қылмыстық атқару жүйесі мен денсаулық сақтау мекемелерінің жұмысына мониторинг жүргізілуде. Жыл соңына дейін аудандық білім беру мекемелері мен ішкі істер қызметіндегі жемқорлық тәуекелдері бағаланатын болады. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қанат Еңсебаев, Қызылорда, Хабар 24. Ақтөбе облысында саяжай жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Соның аясында қаладағы және үш аудандағы саяжайлар толықтай тексеріледі. Қазірдің өзінде тәртіп сақшылары жүздеген тұрғынның көші-қон заңын бұзып отырған анықтады. Оларға хаттама толтырылып, әкімшілік шара қолданылады. Ал 11 мың адам тұрақты түрде осында тұрып жатыр. Өткен жылдың жаз айларында тұрғындардың жеке басын анықтау шарасы жүргізілген болатын. Сол кезде олар мүлікті жариялау акциясы арқылы үйлерін рәсімдеп заңды тіркелген. Жалпы саяжай ұжымдарындағы көзден таса жерлерде ұрлық жиі болады. Сондықтан мұндай аудандарға қосымша атты полиция құрамы шығарылған. Қылмыстар қыстың күні азғантайдан жаздың күндері қылмыстар тіркеледі. Жаңағыдай көбінесе жаңа ұрлық. Саяжайда ұрлап кететін мәселелер болды. Сондықтан да жаздың күндерде қазақстанда саяжайға отдельно жаңағыдай бөлек жаңағыдай жол патрульдік полиция жаяу атты жаңағыдай патрульдік полицияны жіберіп отыр. Былтырғы жылы осы саяжайдың түрлерін бәрін жинадық. Әкімшілікте әкім жергілікті атқарушы органдар сондықтан проблема мәселелер бар әлі. Бос үйлерді жергілікті атқарушы органдарына береміз. Сондықтан да осы мәселені жалпы саяжайдың тәртіпке келтіру мәселесі жөнінде. Хабарымызды шетел жаңалықтарымен жалғастырсақ. Ауғанстанның бірқатар провинциясында әскери операция жүргізіліп, нәтижесінде 70 лаңкестің көзі жойылды. Бұл туралы елдің қорғаныс министрлігі мәлімдеді. Пажвак агенттігінің хабарлауынша, Ауғанстанның әскери әуе күштері содырлар шоғырланған аймақтарға өден 73 соққы жасаған. Айта кетейік, лаңкестікке қарсы операция елдің 16 провинциясында жүргізілді, ал шабуыл барысында қауіпсіздік күштері сарбаздарының қаза тапқан таппағаны туралы жарияланған жоқ. Соңғы уақытта Ауғанстандағы ахуал күрт нашарлап кетті. Талибан жауынгерлері елдің солтүстік аймақтарын шабуылдай бастаған. Оның үстіне Ирак және Левант лаңкестік тобының ықпалы күшейіп келеді. Еуроодақ Сахель аймағындағы лаңкестікпен және ұйымдасқан қылмыспен күреске 414 миллион евро бөлмек. Одаққа мүше елдер Брюссельде өткен конференцияда осындай шешімге келді. Алқалы жиынға 50-ге жуық елдің өкілі қатысқан, олардың арасында ақш Еуроодақ елдері және Жапония мен Норвегия бар. Айта кетейік, аталған аймақтардағы лаңкестікпен және қылмыспен күреске Буркина-Фасо, Мали, Нигер, Чад пен Мавритания елдерінің 5000-ға жуық сарбазы мен тәртіп сақшысы жұмылдырылған. Бұл әскери құрама көктемге қарай операцияға толығымен дайын болуы тиіс.
Бразилия билігі көше вандалдарына шүйлікті. Бұдан былай қабырғаға сүрет салғандар мен ескерткіштерді қиратқандарға айыппұл салынады. Шенеуніктер тіпті жаңа заң бойынша монументтерге зақым келтіргендер енді жазасын түрмеде өтеуде мүмкін дегенді айтады. Қала көркін зақымдағандар үшін салынатын айыппұл көлемі көше суретшілері мен вандалдарға тоқтау болары сөзсіз. Үй қабырғаларына сурет салғандарға енді 5000 доллар айыппұл салынады. Егер де вандалдар ескерткіш немесе көрікті жерлерге зақым келтірсе, айыппұл көлемі 2 есе артады. Ал екінші рет заң бұзса, 20000 доллар төлеуге міндеттеледі. Мен бұл шараларды тым қатал деп айтпас едім. Қазір ескерткішті, жәдігерлік бұйымдарды сыру, қасақана зақымдау жастар арасында кеңінен етек алуда. Көше суретшілерінен тіпті аяқ алып жүре алмайсың. Егер сурет салып, қала көшелерін бүлдіргіңіз келсе, қомақты қаржы төлеуге дайын болыңыз. Көше вандализмі қылмыс дейді заң авторлары. Жаңашылдық бұрынғы жауапкершілік шарасын жоймайды. Үш айдан бір жылға дейінгі қамау жазасы өз күшінде қалады. Тыйым салынған көше суреттерінен түскен қаржы қоршаған ортаны қорғау қорына аударылмақ. Жаңа шаралар жалпы көше суретімен өнерге тосқауыл қоюға бағытталмаған. Егер кімдегім қабырғаға сурет салғысы келсе, қала билігі келісім берген, рұқсат етілген жерге салуылар тиіс. Бұл айыппұл көркемдік құндылық болып саналатын стрит-арт өнеріне салынбайды. Қолына шеге немесе бояу ұстаған вандалдар айыппұл төлемес үшін шағымдана алады. Арыздары қанағаттандырылса, бұзақыны айыппұл төлеуден босатады. Әйтсе де ол қала ландшафтын жөндеу жұмыстарына жегіледі. Бұл жеңілдік тек полиция қолына бірнеше рет түскендерге ғана беріледі. Жансұлу Дүйсенәлі, Анарлова, хабар 24, Бразилия. Шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарының асыл тұқымды мал шаруашылықтары ірі қараны есепке алудың цифрлық жүйесіне көшпекші. Мұндай шешімді олар Қазақтың Ақбас тұқымы республикалық палатасы өткізген арнайы семинардан кейін қабылдап отыр. Жиынға 80-нен астам шаруашылық өкілі қатысып, мал таңбалаудың заманауи әдіс тәсілдері туралы кең мәлімет алды. Толығырақ осы облыстағы тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Бүгінде елімізде ірі қара малдарды есепке алудың бірнеше түрі бар. Құлағына сырға салу, ен салу сияқты дәстүрлі әдістерден өзге. Әлемдегі озық тәсілдердің бірі терінің астына электрондық чип енгізуде біртіндеп кең таралып келеді. Семинарға жиналғандар осы тәсілдердің барлығын іс жүзінде көріп, көптеген сауалдарына жауап алды. Көпшілігі цифрлық жүйеге көшудің тиімділігін түсінді. Ең алдымен бұл ветеринарлық қауіпсіздік үшін керек. Вот ближе. Чип салынғаннан кейін оның ана компьютерде данные тұрады. Бұл қай ауруға, қай уақытта егілді, қандай ауруға тексерілді. Өткеннен біз өзімізде қалтыра бермейміз ғой бұл малды. Ертең бұл басқа шаруашылыққа сатылуы мүмкін. Жаңағы сонда барған кезде, басып кеп қалған кезде жаңағы компьютер ол шаға керек. Қазір елбасымыз айтып отыр ғой, мысалы медицинада цифровой медицина болды. Деп былай қарапайым сөзін айтқан кезде ауыл шаруашылығындағы мына малдың учет сондай болу керек. Сонда жұмыс істеуге жеңіл болады. Сонда асыл тұқым мал көбейтуге жеңіл болады. Осыдан 8 жыл бұрын ғана елімізде 76 мың қазақтың ақбас тұқымы болса, бүгінде ол 4 есе өсіп 250 мыңнан асқан. Ендігі мақсат 70 жылдық тарихы бар асыл тұқымды ірі қараның сапасын арттырып, шетелге экспорттық әлеуетті көтеру. Республикалық палата арқылы алдыңғы жылы Қырғызстанға қазақтың ақбас тұқымды 100 басы сатылса, енді Тәжікстан мемлекетінен тапсырыс түсіп жатыр екен. Монголияның ауыл шаруашылығы министрінің мал шаруашылығы департаментінің директоры өзінің мамандарымен келіп, ұсынысын білдірді. Бізге бір шаруашылыққа сондай мал керек, өйткені біз қазақтың ақбасын әрі қарай жаңғыртқымыз келеді. Өйткені ол мал өте төзімді деп. Сондықтан бүгінгі күнде оған да біз жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы біз Ресейге, Орта Азия республикаларына, Монголияға бәріне хат жазып жібердік. Осындай бізде мүмкіндіктер бар, асыл тұқымды мал бар. Егер де алатындай жағдайларыңыз болса, біз оған Қазақстан оған дайын деп. Малды есепке алудың жаңа тәсілдері ұрлық қарлықты азайтуға да септігін тигізіп жатыр. Сондықтан республикалық палата өкілдері мұндай семинарларды наурыз айының соңына дейін еліміздің басқа да аймақтарында өткізуді жоспарлап отыр. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Атырау облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасын дамыту мақсатында кешенді бағдарлама қабылданды. Нәтижесінде алғашқы бастамалар жемісін бере бастады. Бизнесмендер ұзақ мерзімді тапсырыстар алса, қала тұрғындары қызмет түрлерін қол жетінді бағада пайдалануға кірісті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады.
Атырау қаласында ақылды көше шамдары жағыла бастады. Бүгінде облыс орталығындағы 194 көшенің 19-ына осында жарық шамдары орнатылды. Бұлардың басты артықшылығы электр қуатын мейлінше азалады. Сосын күн жарығына қарай автомат түрде реттеліп отырады. Бұл алдымен қала тұрғындарына тиімді, жарық көше қауіпсіздік кепілі. Екіншіде мемлекет электр қуатын тұтынуда айтарлықтай үнемге ие болды. Қала билігі өткен 2 айда 1 миллион теңгені үнемдеген. Аталған жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жүзеге асуда. Оған жеке кәсіпкер 2 миллиард 300 миллион теңге қаржы құйған болатын. Мы получаем гарантированный заказ, во-первых. Бұл біз үшін кепілді де тұрақты тапсырыс. Екіншіден салынған қаржының қайтарылуы. Сосын жобаны басқару шығынын мемлекет төлейді. Таяуда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жеке инвестордың қаржысына облыс орталығында гемодиализ орталығы ашылды. Орталық бүйрек жұмысын жақсартуға және вирусты гепатитке шалдыққандарға көмек көрсетеді. Осы заманғы ең озық медициналық қондырғылар Германиядан арнайы алдырылған. Ол бір мезетте 12 науқасқа қызмет көрсетеді. Бүгінде мұнайлы өңірде бүйрек жұмысының бұзылуынан 120 адам зардап шегеді. Олар жаңа орталықта тегін ем қабылдап жатыр. Жекеменшік инвестормен келісім бойынша қазіргі осы Атырау облысына 12 аппарат, жылы ойда 4 аппарат жаңадан алынып, сонымен қатар енді мына аппараттарды ары қарай қызметін қарап тұруға, уақытында өндеуге, сол алдын ала жергілікті маманда дайындалған. Сондай-ақ жеке кәсіпкерлердің қаржысы есебінен облыста өкпе ауруларға оқығаны жанынан диагностикалық орталық ашылмақ. Орталық өкпе дертін асқынбай тұрып анықтайтын арнайы аппараттармен жабдықталатын болады. Одан өзге облыс орталығында 250 орындық емхана салынады. Ал қала іргесіндегі Ақсай ауылында сыйымдылық 10 000 тонналық көкөніс қоймасы мен аумағы 1 гектар жылыжай құрылысы жүріп жатыр. Мемлекетке біріншіден беретін пайдасы ол ұзақ мерзімде инвестиция тарту. Екіншіден жаңа технологияларды енгізу арқылы жобаларды басқару барысында жаңа менеджменттерді басқару менеджментін енгізу және де атқарылатын қызмет сапасын көтеру болып табылады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы аясында биылғы жылы мұнайлы өңірде жергілікті бизнес өкілдері 20 миллион теңгенің жобасын жүзеге асырмақ. Бұл жобалардан 1 000-ға тарта жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Арыстан Бекенжер, Темір Алыстанғазиев, Амантай Матенов, Хабар 24, Атырау. Қазіргі қазақстандық қоғам, білім беру және жұмыспен қамту. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қоры жанындағы әлемдік экономика және саясат институты ұйымдастырған жиында осындай тақырыптар кеңінен талқыланды. Сонымен қатар ғылыми қызметкерлер, университет басшылары және тәуелсіз сарапшылар адами капиталды дамыту жайында талқылады. Кездесуге келгендер заманауи және табысты білім беру жүйесін құру маңызды дейді. Ол жаппай кәсіпкерлікті дамытуға және инклюзивті экономикалық өсім моделін құруға септігін тигізеді. В нашем случае, если мы говорим о Казахстане. Егер Қазақстан жайында айтар болсақ, ең басты міндет ол өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды экономикалық өмірге қосу. Қазір 28% болатын көлеңкелі экономиканың үлесін азайту. Осы мәселелерді шешу үшін реттеу және мамандарды дайындау саласында да көп жұмыс істеу керек. Өйткені көлеңкелі экономикадағы адамдардың барлығының жағдайы жақсы деп айта алмаймыз. Сол үшін оларды оқытып жаңа жұмыс орындарын ашу қажет. Бұл бизнестің міндеті. Мемлекет оған жағдай жасауы тиіс. Мемлекеттің құзыретінде іс ол мамандарды дайындау және қайта даярлау ғана. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.